Өзгеде ақпарат, банк қызметкерлерімен келісіп, жалған евро банкноттарын айырбастаған қазақ азаматы Швецияда ұсталып экстрадицияланды. Ол бұдан 3-4 жыл бұрын қылмыс жасап шетелге іс суытқан. Бас прокуратураның мәлімдеуінше, серіктері жазаға тартылған, күдікті кейін Швециядан табылып, сол елдің әділет министрлігі халықаралық іздеуде жүрген азаматты елге беруге келісті. Қазір ол Астана қаласындағы қылмыстық атқару жүйесі департаментінің тергеу изоляторында қамауда тұр. Мұндай қылмыс үшін 5 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы кесіледі.